Мама мен папаның танысуы. Инстаграмға тіркеліп кетіңдерші. Пап, мама екеулерің қалай таныстыңдар? Ол былай болған болатын. Мам, мама екеулерің. Папа екеуміз ба? Иә, иә, қалай таныстыңыздар? Күндердің бір күнінде, Түндердің бір түнінде. Мамаңды алыстан көріп қалып жақындаймын ғой. Папаңды көріп қап қашам ғой. Қолынан ұстаймын ғой. Көтенімнен ұстап алады ғой. Сосын айтам ғой: «Қарындас, сізбен танысуға бола ма?» Сосын айтады ғой: «Қарындас, сізбен перс, ой, насвай бар ма?» – дейді ғой. Потом артымда тұрған гүлді алып шығамын да, «Мә», – деймін ғой. Содан кейін қалтасындағы темекіні алып шығады да, «Шегесің ба?» – дейді ғой. Сонымен ол келіседі де, мен ана Гелендвагенге салып алып кетемін ғой оны. Потом мен анандай бір шоқыған ба салып алады да, алып қашып кетеді ғой. В общем, осылай танысқан болатынбыз. Шеше, сен қайсына сенерімді білмей қалдым ғой.